Осыдан 2 ғасыр бұрын Қырғызға аккордеон аспабы кірді. Бізге 12 тілді қара сырнай кірді. Сол қара сырнайдың арқасында осы топырақтан Белгібай өтті, Нартай өтті. Кешегі айт сақындары Көпбай Омаровтар сол қара сырнаймен сахнаға шықты. Сол қара сырнаймен жыр айту, терме айту үрдісі пайда болды. Оңтүстік Қазақстан өңірінің өзіндік бір сипаты өнері деге айтатын болсақ, бұл сырнаймен, қазіргі аккордеонмен, баянмен ән салу дәстүрі. Соңғы уақытта осы топырақта архивтің қойын қонышында қалған ескі дүниелерді жаңғыртып, қайтадан жасандырып, ортаға алып келу үрдісі басталды. Сайдан соң алтын бір саусақ ақ білек, тал шыбықтай бұралған тоты бір құстай сыланған, кермаралдай керілген бір басуға ерінген, сұқ қараған бойдаққай күн мен айдай көрінген, ардақты болған ханымдар қадірін болмас байдан соң. Шырты көріп шіренген, артықша болған біреуден, аузыңа халық қараған, үкімің жұртқа тараған. Ел билеген әкімдер бұрынғыдай бола алмас, жалғанға көңілің тола алмас, қасыңа ешкім жоламас, басыңнан бақтың тайған соң. Тұр екен біраз сөйлесен, әлде қалай сіздермен бір кез келіп қалған соң, сөйлемесем сын болар, сыздамайтын күн болар, қолына гармон алған соң, ей алған соң. Қанды бір құдай ұрардай, пейлінің көстегі тарлығын, қаталдық қылып жайлығын, өз еліне қас болар. Әкімдай құдай ұрардай, тепкілік салып басқан ай, көзіне ділмей еш жандау дәулетіне мас болар. Байды бір құдай ұрардай, тынымда көрмей күні түн, малының көрмей, қызығын ішпейді жемей аш болар. Кісіні құдай ұрардай, ашқарақ болып тамсанып, көрінгенге көз салып келуіндеу жас болар. Тең сүйек ау тас болар, асыл бір тастан шығады. Елдің бір көркі ау жас болар, ақылда жастан шығады. Қой терісін қорламай, қасиет бар онда да, жанатта содан шығады. Көпті бір көрген кәрияй болса, бір жұртқа басы ей, көрсетсе жолдау жөнгеу, санатта содан шығады. Антымақ қылсау ағайын, қайдың тымақ сонда бақ, бір құйрық бір жал қанатта содан шығады. Өнерсіз болса қозбалай, әрекет қылса қозғалай, айнада жұртқа сөз болатта содан шығады. Ақындар айтқан терменен бір тармақ екен бұдағы, баяндап тұрған алдыңдай. Ақының мына бей тұрарың ай,